Үйлескен жоқ, дым ұнаған жоқ. Басыңа алады да орап тастайды. Құтқандай орамал. Дым қызық емес. Ұнаса күшті болып тұрса, ана бір фотолардан көресің ғой, күшті әп-әдемі болып тұрады. Сондай болса мен алар едім. 50 фунт деген ол 500 теңге ғой, былайша айтқанда. 3 долларға берем дейді. Мына барлығымен, мынасымен және осындайсымен. Арафа ма? Арафа, египетский арафа дей ма, осындай да. Осылай түсіріп, түсіріп те киюге болады, осылай да жүруге болады. Қалай, достар? Жақсы болып тұр ма? Нормально болып тұр ма? Алсам ба екен, алмасам ба екен? Like this also. There's two styles you can make it, like this or maybe like this. Осылай жүруге болады дейді, как кепка сияқты. Келесі түрі осылай байлап берді. Осы түрі жақсы сияқты. Егер сауда-саттық жасайтын болсаңдар, Валидтің магазиніне келіңдер. Магазині жақсы, скидка жасайды, жақсы түсіріп беріп жатыр. Басында 3 доллар деп еді, кішкене әйтеуір 100 фунтқа түсіп берді. Сувенир де бар, ішінде киімдер, ласты бәрі бар. Очкиге дейін бар, бас киімге дейін. Сувенирлердің неше түрлісі бар мына жерде. Нағыз Шарм-эль-Шейхтің, египетский нелердің барлығынан алсаңыздар болады. Түсіріп береді бір жақсы. Осылай саудаласу керек. Если саудаласпай жоқ десеңіздер, онда ол ақша түспейді. Мен жаңа ғана алып кетіп бара жатыр едім. Жарайды, жақсы. Басында 150 деді, содан кейін 100-ге түсіп берді. Ассаламу алейкум. Ассаламу рахматуллахи ва баракату. Рахмет.